Әке, мен бәрін түсіндім. Міндетті түрде келем. Хабарласқаныңызға рахмет. Сен тағы да кетпексің? Иә. Әкем шақырып жатыр. Шынымен айтып тұрсың ба? Расымен барасың ба сен? Иә, айтып тұрмын ғой. Айтпақшы, менімен бірге барсаң болады. Есің дұрыс ба? Олар бізді қуып жіберді емес пе? Аида, сен ешкім де қуған жоқ. Кеткен өзің. Мені қалай тастап кетпексің енді? Ол жақта мен отбасым күтіп отыр. Мен дәл қазір оларға керекпін. Өмір елдің айтқанымен жүресің. Туыстарың да соны пайдаланады. Айналайын, осы уақытқа дейін менің пайдаланған адам болса, ол сенсің. Сенің кесіріңнен өз туыстарымен 5 жыл бойы араласпай келем, білесің бе? Енді бәріне мен кінәлімін десеңші? Иә, сен кінәлісің. Мен кетем, ал сен өзің біл. Кетсең, кете бер. Маған десең бір жола қал сонда. Мына жер сондай әдемі екен. Соңғы кезде ешқайда шыға алмай қойдым ғой. Сіздің көңіліңізден шыққаныма қуаныштымын. Баламды тауып берген үшін сізге көп-көп рахмет. Естен тана жаздадым ғой. Сіз болмасаңыз не істер едім? Айтарлықтай ештеңеде істеген жоқ. Дана, егер де сізге қандай да бір көмек керек болатын болса, маған кез келген уақытта айта аласыз. Қолымнан келгенше көмектесемін. Рахмет. Енді бәрі жақсы болатын шығар. Мен тек дәуренге алаңдаймын. Сен жас өспірім алып тұрған кез. Егер рұқсат етсеңіз, оның жанында болып, көңілін ауласам деп қалай барасыз. Еш қарсылығым жоқ. Иә, жақын адамыңды жоғалтудың қаншалықты ауыр екенін маған таныс. Тек қазір көңілсіз жайттарды еске түсірмей ақ қой. Қараңызшы, қандай керемет жер. Ауа райы қандай тамаша. Иә, мен сіз туралы ештеңе білмеймін. Үйіңіз, балаларыңыз бар шығар. Сәлем. Сәлем. Азық түлігі алып келдім. Біраз уақытқа жетеді. Мен жалғыз өзім не істеймін? Егер жалғыздықтан қорықсаң, мен сені құтқара аламын. О, не деген? Бүгін сенің жаныңда түнеуге дайынмын дегенім ғой. Дәмесінің зоры. Жоқ, шынымен, мен бүгін басқа баратын жерім жоқ. Мүлейміз бе? Мені бәрі қармағыңа сұрамайсың. Тазы көкпет екенсің сен ше? Мұнда не үшін келдің? Азық түлік алып келдім. Жарайды, сау бол. Жарайды, қал. Бірақ ештеңе дәмет үші олма. Айтпақшы? Жәңгір кермектен не керек болды? Иә, мен үйленгем. Бірақ кейде ұмытып кете беремін. Қалай сонда? Отбасымыз бар деген аты болмаса, біз бір-бірімізге жат болып кетеміз. Иә, жақын адамдарың кейде бөтен сияқты болып кетеді.
шаршаған шығарсың. Негізі бұл өмірде екінші жартыңды табу өте қиын. Адамдар асығыс үйленіп, сонымен қателік көрінеді. Демек екеуіңізде жалғызсырап жүрген екенсіздер ғой. Жарайды, мен туралы әңгімені қойшы. Қызықсыз тақырып болып кетті. Неге? Мен тыңдап отырмын. Олай болса, тағы бір кездесіп әңгімелесуге бір себеп болсын.